Merhaba, arkadaşlar, nasılsınız? Сәлем, достар, хал-жағдайларыңыз қалай? Менің есімім Әйгерім. Мен Тараз қаласындағы ең мықты колледждардың бірі, Қазақ-түрік колледжінің түлегімін. Университетті Астана қаласында, Евразия ұлттық университетін тамамдадым. Түрік тілінен аудармашылық қызметтер де атқарудамын. Енді, міне, сіздерге де түрікше үйретейік деп, Супер түрікше парақшасын аштық. Бүгін сіздермен бірге алғашқы сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы: selamlaşma, tanışma, dilekler, яғни сәлемдесу, танысу және лебіздер. Dilek деген лебіз деген сөз. Енді осы сабағымызды бастамас бұрын мынандай сөздермен, жаңа сөздермен таныса кетейік. Мұқият қарап отырыңыздар. Merhaba. Merhaba немесе merhaba деп оқылады. Сәлем деген сөз. Merhaba. Günaydın, қайырлы таң. İyi günler, қайырлы күн. Hoş geldin, қош келдің. İyi akşamlar, iyi akşamlar, қайырлы кеш. Hoşça kal, hoşça kal, сау бол. Сіздермен осы танысу тақырыбы бойынша кейбір диалогтарға тоқтала кетейік. Мұқият қарап отырыңыздар. Али мен Мурат. Merhaba, benim adım Ali. Senin adın ne? Merhaba. Қараңыздар, merhaba және merhaba, екеуі де дұрыс. Merhaba, benim adım Ali. Сәлем, менің атым Али дейді. Senin adın ne? Сенің атың кім дейді. Түріктерде сенің атың кім деп сұраған кезде, senin adın ne деп сұрайды. Benim adım Мурат. Менің атым Мурат дейді. Memnun oldum, қуаныштымын дейді. Memnun oldum, қуаныштымын. Ben de memnun oldum, мен де қуаныштымын дейді. Келесі Дилек пен Зейнептікін қараңыздар. Selam, Zeynep, nasılsın? Сәлем. Selam деген сәлем. Selam, Zeynep, сәлем, Зейнеп. Nasılsın, қалайсың дейді. İyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın? İyiyim деген жақсымын деген сөз. İyi деген қазақша игі деген сөз бар ғой, сол секілді. İyiyim, жақсымын. Ben iyiyim, мен жақсымын. Teşekkür ederim, рахмет деген сөз. Түріктерде рахмет айтудың екі сөзбен айтады: teşekkür ederim және де sağ ol, екеуі де рахмет деген сөз. Рахмет. Sen nasılsın, сен қалайсың дейді. Teşekkürler, ben de iyiyim, рахмет, мен де жақсымын дейді. Ары қарай жалғастырамыз. Өзнұр мен Синемдікі, қараңыздар. Ne haber, Синем? Ne haber, не хабар дейді, не жаңалық деп айтады ғой бізде. Ne haber, Синем? Не жаңалық, Синем? İyilik, sende ne haber? İyilik дейді. İyilik деген жақсылық деген сөз. Жақсы, яғни жақсы барлығы. Senden ne haber? Сенде не жаңалық? Senden ne haber? Сенде не жаңалық? Sağ ol, benden de iyilik. Sağ ol деген рахмет деген сөз. Benden de iyilik, менде де жақсы дейді, иә, бәрі жақсы деген сөз. Айсел мен Лейланікін қараңыздар. Hoşça kal, Лейла. Hoşça kal деген сау бол деген сөз. Hoşça kal, сау бол, Лейла. Güle güle, sonra görüşürüz. Сау бол дейді. Güle güle дегенде сау бол деген сөз. Sonra görüşürüz. Sonra деген кейін, görüşürüz деген көрісерміз деген сөз. Сау бол, кейін көрісерміз дейді. Görüşürüz, көріскенше дейді. Жалғастырамыз. Ханнах пен Аустиндікі. Nerelisin? Nerelisin деген қай жақтансың деген сөз. Nijeryalıyım. Нижерия деген Нигерия деген сөз. Мен нигериялықпын дейді. Sen nerelisin? Сен қай жақтансың дейді. Ben almanyalıyım. Мен, Алмания деген Германия, мен германиялықпын дейді. Егер де сіздерден, мысалы, сұраса, sen nerelisin, яғни сен қай жақтансың деп сұраса, сіздер айтасыздар: Ben kazakistanlıyım. Kazakistanlıyım, яғни мен қазақстандықпын. Ары қарай жалғастырамыз. Öğretmen мен Мартин, яғни öğretmen деген мұғалім деген сөз. Түріктерде, қараңыздар, öğretmen деген мұғалім. Hoca деген сериалдарда көп естіген шығарсыздар, hocam, hocam деп жүреді, иә. Х, hocam. мұғалімім деген сөз, ұстазым дейді ғой, hocam. Және де kocam деген сөз бар, онымен шатастырмаңыздар. К егер де kocam деп айтып қойсаңыздар, ол менің күйеуім деген сөз, kocam. Ал х мен айтсаңыздар, hocam десеңіздер, ол мұғалім, яғни ұстазым деген сөз. Мына жақта мұғалім мен Мартиннің диалогы. Merhaba, senin adın ne? Сәлем, сенің атың кім, дейді. Merhaba, benim adım Мартин. Sizin adınız ne? Сәлем, менің атым Мартин, сіздің атыңыз кім, дейді. Benim adım Филиз. Менің атым Филиз, дейді. Memnun oldum. Қуаныштымын, дейді. Ben de memnun oldum. Мен де қуаныштымын. Nasılsın? Қалайсың, дейді. Teşekkür ederim. Iyiyim. Siz nasılsınız? Рахмет, жақсымын, сіз қалайсыз, дейді. Teşekkürler. Рахмет деген сөз. Teşekkürler. Ben de iyiyim. Мен де жақсымын. Nerelisin, Мартин? Nerelisin? Қай жақтансың, Мартин? İspanyalıyım. İspanyalıyım. Мен Испанияданмын, дейді. Hoş geldin. Қош келдің, дейді. Hoş bulduk. Қош көрдік, дейді.